Пас! Төрт адам болады ғой бір пасқа. Және! Соққы! Есеп 2-0 қазір мен достар. Пенальти! Пенальти! Я в шоке! Ассалаумағалейкум, қадірмен достар. Бұл мен Ермұхамед Мәулен. Әдеттегідей сіздер Аладоп YouTube арнасында отырсыздар. Бұл Армениядағы орталық стадион, білесіздер. Бұрыннан бері бар стадион. Және Армения аумағындағы жалғыз 4-ші категориясы бар стадион. Осы жерде Ганзасарда, Араратта бүкіл командалары Еурокубок матчтарын өткізеді. Кезінде Қайрат командасы да осы жерде өнер көрсеткен. Ақтөбе Ганзасар матчы да осы жерде өткен. Асхат Тағыберген анау қақпаға гол соққан сол кезде жаңа сөйлестік. Қазақстан ұлттық құрама командасы мінекей жаттығу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біздің құрамада енді Бахтиер Зайнудинов жоқ, Бекхан Шайзада жоқ. Біраз футболшылар жарақатына байланысты келе алмай қалды. Бас бапкер де келесі матчқа келемін деді, осы ойынды көреді екен. Дегенмен сондықтан өте қызықты матч болады. Және Армения құрама командасы сапында да біраз футболшылар жоқ екендігінде айта кетуіміз керек. Олар да жарақатына байланысты келе алмай отыр. Және Арменияның сапында Қазақстанда КПЛ-де өнер көрсеткен футболшылар да жетіп артылады, білесіздер. Сондықтан менің ойымша бірін-бірін жақсы түсінетін екі команданың арасында қызықты матч болады. Ал сол ойыннан қызықты видеоблогты ұсынамын. Біздің видеоларымыздың серіктесі FormBet компаниясы екендігінде айта кетейік. Осы видеоның астында арнайы сілтеме тұрады. Сол сілтемені басу арқылы сіздер сол жаққа өте аласыздар. Сол компанияның жаңалықтарын оқысаңыздар болады. Ішінде неше түрлі бонустар, фрибеттер, акциялар туралы да ақпараттар айтылады. Ендеше біздің видеоблогты тамашалай отырыңыздар. Аладоп YouTube арнасындағы видеоблогты одан ары қарай жалғастырамыз. Қазақстан ұлттық құрамасы жаттығу жұмыстарын өткізіп жатыр. Бүгін Әлібек Қасым негізгі құрамда. Ал негізгі қақпашымыз мінекей назарларыңызда, бұл Игорь Шацкий. Негізі Бекхан Шайзада температурасы көтерілген, құсқан, кішкене бір жайсыз сезінген, сондықтан Алматыдан ол жалпы Шымкентке қайтып кеткен. Командамен қазір жоқ, ауырғандығына байланысты. Ал жалпы ұлттық құрамаға келетін болсақ, бүгін өздеріңіз көріп отырсыздар, негізгі құрамда Әділет Сәдібеков секілді жігіттер бар. Сосын жа Әлібек Қасымды айтып отырмыз, қазақстандық жас футболшылар шығып отыр. Өте тамаша. Руслан Балтиевтің жалғыз матчы ғой енді, былайша айтқанда бас бапкер ретінде. Сондықтан осындай эксперименттерге барып жатыр. Бүгінгі ойында Армения құрамасында да біршама футболшылар жоқ. Бұл команданың бас бапкері Петраков мырза ойыншылардың біразына наразы екендігін айтты. Командаға шақырсаң келмейді, өтірік ауырып қалды дейді. Бірақ екі күннен кейін барып Ростовтың сапында 90 минут матч ойнап жүр дейді. Сондықтан олардың да алауыздығы кетіп қалған десек те болатын секілді. Одан бөлек Петраков мырзаны өздеріңіз білесінде шығарсыздар. Бірінші 42 күні біз осыдан 2 жыл бұрын ойнағанбыз. Украина құрамасымен 2-2 болған матч ол кезде. Руслан Валиулин 2 гол соққан сол кезде. Украина құрама командасының бас бапкері ретінде Александр Петраков Астана аренаға келген. Қазір ол Армения ұлттық құрама командасының бас бапкері. Осыған дейінгі бас бапкер Вардан Минасян да бүгін стадионда болады. Ол өздеріңіз білесіздер кезінде Тараз командасында бас бапкері болған. Сондықтан екі команданың ойыншылары бірін-бірін жақсы таниды екен. Бағанадан бері біз байқадық оны. Мысалға Камо Оганесян, Учо деген футболшылардың барлығы кезінде КПЛ-де ойнаған Бауыржан Исламханмен, Асхат Тағыбергенмен келіп амандасып сөйлесіп жатқан жайы болды. Мінекей осында қызықты ақпарат. Ал енді матчты бастаймыз. Матчымыз қызықты болуы тиіс. Негізі футбол көріп отқан болды. Мына жерде пресс-ложада жанкүйерлер атып тұрады екен. Бұзақта тура Тараздағыдай түк көрінбей қалды. Әлібек Қасымның қателігінен кейін гол кірген сияқты. Өзі орнысында күміс жүретін, олар өртеп жатыр мына ішінде. Медицинаның қақпасы Гравайц Александр Лаврушкин нөмір 92. Аястани Аватакани Самме Камару Хаватсов. Наир Тикнизяри Рашид Курхан Сумицету. Мына жақта да өртеніп жатыр. Бір гол ұрып еді. Ойбай Александр Лаврушкин нөмір 22 Қазақстан. Мәлекей. Мінекей өртенді. Бұлар негіз болдырмай жүр екен ғой. Бара түскен қақпа бағанасына тиіс. Бірде бір гол керек еді десе. Yeah.
қайшылап деп тұрады. Қайсарға теккенсе. Әдет тоқпаған ғой, келесі бетке бұл. Маша мүмкіндік, Самородов бас! Басқара мүмкіндік, Елхан Астанов құлды ұлғырген. Мүмкіндік күзбері балды, Самородов күшті ойнап жатыр. Жағында тұқасам көбе майзатыр екен, еркін тапалық. Бол әді ғой, негізде отыр едім ғой. Қазақтар қатты ойнап кетті бірақ дегенмен. Офсайд жоқ. Атымен жоқ офсайд. Ойнай беруге болады. Шолпан! Не деген соққа, бір қақпа бағанасы, бір маңдайша болды осымен. Сонымен қадырмен дағайын бірінші тайм аяқталған, қазір екінші тайм басталды. Бірінші таймда бір гол жіберіп алдық. Александр Марочкин өз қақпамызға гол соғып алдық. Соның автоголдың салдарынан қазір Арменияның шабуылы. Жанкүйерлер қазір айқай-шуға басып жатыр. Мінекей артымызда ойын болып жатыр. Қазір Қазақстан ұлттық құрама командасы гол салады деген оймен Арменияның қақпасының артына келіп алдым. Қазір тамаша мүмкіндік Максим Самородовта. Сәл жетпеді бұрыштамаға. Мінекей тамаша. Қазір есепті бірде бір қып теңестіруге болады. Оп-оңай негізі аса қатты бір мықты ойнайтын команда емес екендігін байқадық. Ешқандай қиындығы жоқ. Қазір Бауыржан Исламхандар алаңға шықса, жалпы негізі бірде бір былай тұрсын, екіде бір қып тоғытып көтетін сияқтымыз. Өйткені Қазақстан құрамасы қазір масқара қысып жатыр. Сонымен Максим Самородов соққы керек. Ай-ай-ай. Ян Вараговский де гол соғатын тамаша мүмкіндік болды, бірақ ол да сәл-сәл қиыс кетті. Вахан Бичакчан деп айқайлап жатыр. Мінекей есеп 2-0 қадырмен достар. Қазақстан құрамасында біраз мүмкіндіктер болған, бірақ сол мүмкіндіктердің ешқайсысын голға айналдыра алмадық. Ал керісінше Армения тағы бір шабуыл жасады да бір гол салып кетті мінекей. Болмайтын жерден. Қазір Абат Айымбетов алаңға шықты айтпақшы. Гол соғатын бірден бір адам сол шығар деп отырмыз. Елхан Астановтың орнына шықты. Көрейік. Максим Самародовты тағы бір мүмкіндік болды. Сонымен Қазақстан құрамасының шабуылы дәл айбалаңның шеңберіне келген кезде бітіп қалды шекарасына. Дегенмен доп Қазақстан құрамасында. Максим Самародовта доп. Самародов тамашалдады. Абат Айымбетов жоқ, сәл ғана жетпеді бұрыштама. Сонымен Қазақстан құрамасының шабуылы. Әуелет асылған доп және соққы тағы да бір соққы керек. Ай-ай-ай. Керемет мүмкіндік болып еді. Александр Марочкин деді. Самародов келе жатыр қазір тағы да шабуылға. Пас беру керек. Пас бермеді. Керісінше былай қарай кетті. Керемет Бауыржан Исламхан пас. Бұрыштама. Төрт адам құлады ғой бір пасқа. Бір Бауыржанның пасына төрт адам құлады ғой. 81-ші минут, 2-0 ұтылып жатырмыз. Олжас, жалпы матч туралы қандай пікір айта аласың? Матч жалпы 90 минуттан тұрмайды, эпизодтардан тұрады деген сөз бар футболда. Сол сөздің дәлелі на матч. 90 мың момент болды айналайын ау. Кірмей жатыр ғой, кірмей жатыр. Бірінші таймда екі рет штанга, бір рет перекладина. Қазір вроде пустой ворот, бірақ сантиметр жетпей қалатыр да. Ойын жақсы, бірақ енді жолдастық кездесу 2-0 әзірге. Қазір енді кемі бір гол салып кетеді деп ойлаймын. Ал енді шабуыл қазір мына жерде тоқтап қалды. Қазақстан ұлттық құрамасынан кімдерді ерекшелеп айтуға болады, кімдер нашар ойнады дегендей? Самародов бүгін үздік. Жан жақтан алып барасаңыз да, мына фланктан да шайқат негізі. Ортамен де жақсы кіріп жатыр, бірақ сәл жетпей қалыватыр да негізі гол салатын мүмкіндіктерді мүлт жіберіп жатыр. Бірінші таймда маған Орастың ойын маған жоқ. Астанов сылбырт ойнады. Шабуылдағы үштіктің екеуі сәл бір
төмен деңгейде ойнатты, біреу өте жоғары деңгейде ойнатты. Егер біреу сәл бір орталық шабуылшыма болғанда, Самородовтың қасында бірінші таймда негізі екі болды, бірінші таймды салып сәйтін. Жақсы, рахмет. Сонымен Бауыржан Исламхан тағы да бұрыштама көтерейін деп жатыр. Көрек. Және! Ай-ай-ай, Александр Марочкин гол соғатын керемет мүмкіндік еді. Ой, қандай керемет сейф. Я в шоке. Уақыт созудың ең керемет тәсілі бұл. Опана. Тамаша мүмкіндік Ян Вороговский. Ян. Ой, пенальти! Пенальти! Қадырмен достар, Максим Самородовтың шабуылы кезінде қорғаушылардың қолына доп тиіп кетті. Төреші пенальти белгіледі. Оны Бауыржан Исламхан қазір теуіп көрмекші. Жанкүйерлер улап-шулап атыр. Енді түсінікті. Пенальти бергені кімге ұнасын? Қазір көреміз мінекей. Бауыржан Исламхан пенальтиден енді мүлт кетпейді ғой, енді ол тәжірибелі ойыншы. Талай пенальтиді голға айналдырып жүр, салып жүрген жігіт. Сондықтан қатты бір проблем болмау керек. Негізі бір гол ұратында жөніміз болған, негізі еңбегіміз бар, расын айтуымыз керек. Көрейік ал қазір. Гол! Есеп 2-1 қадырмен достар! Және матчта осымен аяқталып қалды өкініштісі. Есеп 2-1. Қазақстан құрама командасы әлбетте жеңіліп қалды, бірақ дегенмен жеңілетіндей де матч емес еді. Қазақстан құрамасы өте тамаша өнер көрсетті осы ойында. Бірінші таймда 2 мәрте қақпа бағанасына тиді. 2 мәрте қақпа маңдайшасына тигізді. Александр Марочкин де болмайтын жерден өз қақпасына гол жіберіп алды. Ол да жылдам гол команданың ойынын құлдыратып жіберетіндігін білесіздер. Және одан бөлек Александр Марочкин өзі де бос қақпаға гол ұрамай қалды. Кішкене бір сәтсіздіктер болып тұрды. Енді осындай. Енді бізде келесі тағы да бір матч бар. Ол Әзербайжанға қарсы кездесу. Қадірмен достар, Алла Доп YouTube арнасымен бірге болыңыздар. Лайктарыңызды аямаңыздар. Пікірлеріңізді күтемін.